Баршаңызға сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге интернеттен қалай табыс табуға болатынын көрсетемін. Назарымызда хайп жоба. Бұл жақта 24 сағат сайын майнинг арқылы күнделікті дивиденді алып отыратын боламыз. Яғни бұл жақта салымсыз ретінде сіз тек қана партнерский программа арқылы ғана табыс таба аласыздар, ал салымды ретінде бұл жақта сізге депозит құю керек. А минимальный депозит бұл жақта бізде бірден көрсетіліп тұр, 16 USDT құю керексіздер. Мен өзім счетыма 16 доллар құйып қойдым. Бастапқыда міне 3800 USDT деп тұрады. Бұл әшейін ғана сізге цифр ғана, оған мән бермей қойыңыздар. Міне 16 доллар үстінен құйдым. Бұл сайттың сілтемесі бейнероликтің астында тұр. Және де, достар, бірінші кірген кезде ақшаны құю үшін «Перезарядка» деген түймені басасыздар, одан кейін BEP20 USDT деген таңдайсыздар және де осы адрес кошелекқа бағана сеть осы BEP20 USDT арқылы құятын боласыздар 16 долларды. Яғни сіздер биржа арқылы құясыздар, Bybit немесе кез келген қолданыста жүрген биржа арқылы. Одан кейін бізге бұл жақта «Количество оценка» деген түймені басасыздар, яғни бірінші дивидендімізді алатын боламыз. «Начать количество оценку» деген түймені басамыз. Бізге, яғни 14 пайыздық маржа ретінде табыс беретін болады, қазір есептеп жатыр. И құйған суммамыздың пайыз бойынша қазір бізге сумманы беретін болады. 2 доллар 25 цент екен, жақсы. Енді бұны біз бірден өзіміздің қолданыста жүрген биржамызға ақшаны шеше аламыз. Ол үшін мнеге кіріп, отзыватқа кіреміз. Мына жақта адрес вывода BEP20 USDT адрес кошелегімді қоямын және де мына сумманы жазамын, 2 доллар 25 цент деп, и «Поддержать» деген түймені басамын. Сол арқылы мен бірінші күннің табысын алдым. Келесі күннің табысын 24 сағаттан кейін алатын боламын. Сіздер 24 сағат сайын 2 доллар 25 цент аласыздар. Окупаемость получается бұл жерде бізде 8 күн, одан кейін біз 8 күннен кейін плюсқа шығатын боламыз. Енді бұл жақта риск болады, достар, міндетті түрде, сондықтан ақша салар кезде ойланып салыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырып кетіңіздер. Келесі бейнероликте көріскенше!